көжегім. Бауырсақ ертегісі. Бір шал мен кемпір болыпты. Бірде шал: кемпір-ау, маған бауырсақ пісіріп берші. Неден пісірейін? Ұн жоқ қой. Әй кемпірім-ай, қойманың түбін қырнап көрсенші, бауырсақтық ұн табылып қалар. Кемпірі қойма түбін қырып-қырып 2 уыс ұн табады. Қаймаққа шылап, қамыр илеп, майға бауырсақ пісіреді. Оны терезенің алдына суытып қояды. Бауырсақ суып тұрып, бір кезде домалай жөнеледі. Домалап келіп терезе алдындағы орындыққа, орындықтан еденге, еденнен дәлізге, дәлізден аулаға, ауладан сыртқа, одан әрі домалай береді. Бір кезде оған қоян жолығады. Бауырсақ, мен сені жеп қоямын. Қоян, сен мені жеме, мен саған өлең айтып беремін. Соны тыңда. Әже қойма қырнаған, 2 уыс ұн жинаған, бал қаймаққа шылаған, пісіріп маймен сылаған, суытып та сынаған, бауырсақпын зулаған. Атадан да қаштым, әжеден де қаштым, қоян, сенен құтылу қиын емес болмаған. Бауырсақ алға қарай домалай жөнеледі, қоян аңырап қала береді. Бауырсақ орман ішіндегі соқпақпен зымырап бара жатса, қарсы алдынан қасқыр шыға келеді. Бауырсақ, мен сені жеп қоям. Сен мені жеме, мен саған өлең айтып беремін. Бауырсақ әндете жөнеледі. Әже қойма қырнаған, 2 уыс ұн жинаған, бал қаймаққа шылаған, пісіріп маймен сылаған, суытып та сынаған, бауырсақпын зулаған. Атадан да қаштым, әжеден де қаштым, қояннан да сытылдым, қасқыр, сенен құтылу қиын емес болмаған. Деп бауырсақ домалай жөнеледі. Қарсы алдынан қорбандап аю шығады. Ол: Әй бауырсақ, мен сені жеп қоям. Жоқ, сен мені жеме, мен саған өлең айтып беремін. Әже қойма қырнаған, 2 уыс ұн жинаған, бал қаймаққа шылаған, пісіріп маймен сылаған, суытып та сынаған, бауырсақпын зулаған. Атадан да қаштым, әжеден де қаштым, қояннан да сытылдым, қасқырдан да құтылдым, маймақ аю, сенен құтылу қиын емес болмаған. Бауырсақ домалай жөнеледі. Аю оның ізіне үңіліп қала береді. Бауырсақ зымырап бара жатса, қарсы алдынан түлкі шыға келеді. Амансың ба бауырсақ? Көргендерге ұнайды, жүзің қызыл шырайлы. Бауырсақ мақтағанға мәз болып өлеңін айта бастайды. Түлкі болса құмарта тыңдаған боп, қыбырын білдірмей, бауырымен сырғып, оған жақындай береді. Әже қойма қырнаған, 2 уыс ұн жинаған, бал қаймаққа шылаған, пісіріп маймен сылаған, суытып та сынаған, бауырсақпын зулаған. Атадан да қаштым, әжеден де қаштым, қояннан да сытылдым, қасқырдан да құтылдым, аюдан да сытылдым, түлкі, сенен құтылу қиын емес болмаған. Әдем өлең екен, дейді түлкі. Айналайын-ай, қартайған шағым ғой, құлағымның мүкісі бар. Кәне менің мына тұмсығыма шықта өлеңін тағы бір шырқап жіберші. Бауырсақ өлеңін мақтағанға мәз болып, түлкінің тұмсығына қарғып шығады да: әже қойма қырнаған деп өлеңдете бастағанда, түлкі бауырсақты ап деп бір-ақ асапты. Балалар, бауырсақ ертегісі сендерге әрдайым сақ болу қажет екенін үйретеді. Ата-ананың рұқсатынсыз, ескертусіз, жалғыз ешқайда баруға болмайды екен балалар. Бауырсақ түрлі аңдармен кездесу кезінде олардың айлакерлігін, жаман ойын байқамады. Өмірде де түлкі сияқты алдау мен айлакерлігі бар адамдар кездесуі мүмкін. Сондықтан әрдайым сақ болу керек.